Өңірімізде «Мен чемпионмын» атты спорттық ойынның екінші кезеңі бастау алды. Бұл жолы қала мектептерінен 36 команда өз араларында тартысқа түсіп, нәтижесінде 3 құрама ақтық кезеңге жолдама алады. Сайыскерлердің бүгінгі тартысын тілшіміз тамашалады. Мына жерде «Мен чемпион» балалар ойынының екінші кезеңіне жолдама алған қала мектептерінің құрамалары бәсекеге түсуде. Ең алдымен алғашқылардың бірі болып алаңға нөмірі 16-шы орталау мектебі мен нөмірі 4-шы орта мектептің балғындары шықты. Сайыскерлерге берілген тапсырма да күрделі. Айталық, үміткерлер кедергіден өту, жіппен секіру, теннис добын қасықтан түсірмей жүріп өту сынды тапсырмаларды орындауда. Бірінші кезеңде бірінші секірпемен секіреді. Сосын көпірдің астынан өтеді, скейтке жатып, скейтпен сырғанайды, содан кейін үлкен хоп деген допқа отырып, сонымен секіреді. Екінші кезеңі самокатпен айналады. Үшінші кезеңде хоккей клюшкасымен допты айналып өтіп, жүреді. Содан кейінгі кезең ол күрделі эстафета. Бұл сайыста алғашқы кезеңнен сүрінбей өткен 36 команда өз араларында мықтыны анықтамақ. Солардың 12-сі дәл бүгін бір-бірімен сайысқа түсуде. Бірінші кезеңнің қорытындысы бойынша 131 команда екінші кезеңге шыққан болатын. Сол 131 команданың қазір әр ауданнан бір-бір командадан, және қалада 3 топқа бөлінген, сол 3 аймақтың жеңімпаздары барлығы 16 жаңа команда финалдық ойындарға шығады. Бүгінгі біз мынау қазақ мектеп гимназиясында өтіп атқан топта 12 команда ойнап атыр. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші екі құрама ойыншыларды намысты қолдан бермеге тырысып бақты. Оларды қолдап жігерлендіруге келген жанкерлердің де қатары қалың. Біз 16-шы мектепке жеңу ниеттілектеспіз. Оларға жақсы қатысып, біз оларға неге тілектеспіз? Өйткені олар жақсы қатысып жатыр. 16-шы мектепке жанкерміз, 16-шы мен 4-шы мектеп жарысып жатыр. Сол 16-шы мектепке жанкер болып жатырмыз. Жалпы сайыскерлер барлығы 6 түрлі кедергілерден өтулері тиіс болатын. «Мен чемпион» балалар ойынының екінші кезеңінің нәтижесі бойынша 37-33 ұпайымен нөмірі 16-шы орталау мектебі жеңіс төрінен көрінді. Бақыт Садуақасов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.